Кешір ақты келеферде қортынды жаңалықтары студияда Риат Шони. Жәнде бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Өңірде орташа жалақы 99 мың тенге болғанда, Тайынша мен Ақжар аудандарында бұл көрсеткіш 78 мың. Бұл жайында бүгін облыстық әкімдіктің отырысында белгілі болды. Жиында тағы құқықтық статистика және арнай есепке алу жөніндегі комитеті енгізіп отырған жаңашылықтар таныстырылды. Қазақстан Республикасы парламенті сенаты депутаттардың өңірдегі сапар жалғасуда. Бүгін жоғары палата өкілдері Петропавлдағы зауыттардың жұмысымен танысты. Облыс орталығында велоспорттан Петропавл қаласының ашық кубогы бастау алды. Жарысқа еліміздің түкпір-түкпірінен 120-ға жуық жеткіншек қатысуда. Жыл басынан облысымыздың негізгі капиталына тартылған инвестиция 8,1% өскен. Бұнымен біз ел бойынша 16 аймақтың ішінде 8-ші орынға жайғастық. Бұл туралы бүгін облыстық әкімдіктің отырысында айтылды. Тағы жиында құқықтық статистика және арнай есепке алу жөніндегі комитеті енгізіп отырған жаңашылықтар мен ауыл шаруашылығы саласын дамыту жайы сөз болды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Өңірде халықтың құқық қорғау органдарына деген сенімі төмен. Көбіне арнай қабылдауға Шалғай аудандардан келіп, құр кезекте тұрып кетеді. Бұл мәселелерді шешу жолын бүгінгі жиында құқықтық статистика және арнай есепке алу жөніндегі комитетінің солтүстік Қазақстан облысы бойынша басқарма бастығының орынбасары Махаббат Кәрібайқызы таныстырды. Аға әділет кеңесінің айтуынша, жыл соңына дейін құқықтық қызмет орталығын ашу қажет. Мұндай нысан шілде айында Елордада іске қосылған. Ол барлық керек жарақтармен қамтылып, электронды кезек жүйесі енгізілмек. Тіпті ғимараттың қаладағы орны да бекітілген. Жыл соңына дейін енгізілетін тағы бір жаңашылдық ол электрондық қылмыстық іс модулі. Модуль предоставит возможность формировать все материалы уголовного дела. Модульдің көмегімен қылмыстық істің өтініш жазылғаннан бастап үкім шыққанға дейінгі барлық материалын электронды нұсқада құрастыруға мүмкіндік береді. Бұл сот және тергеу органдарына артылған міндетті жеңілдетеді. Бүкіл жұмыс ашық болады. Бұған қоса өтініш хатты қарауда түрлі құжаттардың көшірмесін жасамаудың мүмкіндігі туады. Бұл әрине шығынды азайтады. Автокөлік иелерінің құлағын алтын сырған. Келер жылдан бастап е әкімшілік іс атты қосымша енгізілмек. Әкімшілік заң бұзушылықтарды тіркейтін бірыңғай база арқылы кез келген көлік жүргізушісі жол жүру ережесіне қатысты айыппұлдарды мемлекет алдындағы берешегін дәл сол орында ұялы телефонның көмегімен төлей алады. Бастысы жеке сәйкестендіру нөмірін білсе болғаны. Бұдан кейін облыстық статистика департаменті басшысының міндетін атқарушы Қуанышбек Қалижанов алғашқы 7 айдағы өңірдің әлеуметтік экономикалық даму барысын баяндады. Айтуынша, жыл басынан облысымыз ел бойынша инвестиция тартуда 16 аймақтың ішінде 8-ші орынға жайғасты. Негізгі капиталға құйылған қаржы 8,1% өскен, ал құрылыс болса 21,9% төмендеп. Бұл бағытта біз көш соңында қалдық. Тағы ауыл шаруашылығында даму қарқыны көңіл көншітпейді. Құмар Ақсақалов аталған саланы жеке қосалқы шаруашылықтар арқылы өркендету қажеттігін айтты. Бейінді ведомствоға бұл бағытта жүйелі түрде жұмыс істеуді тапсырды. Тағы шағын несиелеуге ақшаны бюджеттік қаржыдан бөлуге де дайын екендігін тілге тиек етті. Бастысы мардымды жобалар болу керек. У нас свыше 120 тысяч. Қазіргі таңда облыста жеке қосалқы шаруашылықтардың саны 120 мыңнан астам. Ал мал шаруашылығымен айналысатындардың қатары 78 мыңды құрайды. Отбасы мүшелерінің жеке табысын есептегенде шығатын сома көңіл көншітпейді. Біз жеке қосалқы шаруашылықтардың әлеуетін толық аша алмай отырмыз. Бұны жүйелеу қажет. Ауыл шаруашылығы басқармасы арнайы топ құрып, осы бағыттағы мәселелерді шешуді қарастыруы қажет. Тағы жиында ең төменгі жалақы Тайынша мен Ақжар аудандарында екендігі белгілі болды. Мұнда орташа еңбекақы 78 мың теңгені құрайды екен. Ал облыста бұл көрсеткіш 99 мың теңгенің маңайында. Бұдан бөлек өңір аграрийлері алтын дәнді сату бағасын декларацияда төмен қылып көрсететін көрінеді. Соның есесінен түсетін салық таз. Жалпы жыл сайын өңірде ауыл шаруашылығы саласынан қазынаға 6 миллиард теңге кіріс түседі екен. Оның 50% республикаға жөнелтіледі. Средняя цена реализации пшеницы. Орташа есеппен алғанда аграрийлер бидайды сату көрсеткішін тоннасына 32 мың теңге қылып көрсетеді. Үшінші класты алтын дәнге бұндай баға мүлдем жоқ. Ал жасымық болса 68 мың теңге. Оның нақты бағасы 200 мың болған. Бұны олар салықты жалақына аз төлеу үшін жасап жатыр. Өздеріне пайда көп түседі. Бұған біз көз жұмып қойып қарап отырмыз. Аталған жайтты мемлекеттік кірістер басқармасы ретке келтірсін. Алдағы уақытта бұл мәселені тағы қарастыратын боламыз. Жиында сондай-ақ жуырда елбасының қатысуымен өткен кеңейтілген отырыста айқындалған міндеттерді айтылды. Тапсырмаға сәйкес алдағы уақытта облыс орталығында жаңа мектептің құрылысы жүргізілмек. Риат Шони, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Өңірге жұмыс сапарымен келген сенат депутаттары Қызылжар ауданындағы Новониколь селосында болып, Зенченко АИК коммандиттік серіктестігінің жұмысымен танысты. Әлеуметтік нысандарды аралап тұрғындармен кездесу өткізді. Бұдан бөлек олар Бескөл ауылындағы Радуга кәсіпорнында болды. Толығырақ Мағжан Ахмадина тарқатады.
Кәсіпорында қазір жұмыстың қызған шағын. Станок басына жайғасқан қызметкерлер құбырларды жасап жатыр. Оларды дайындауды мұндағылар жуырда қолға алыпты. Производят изделия из металла, в частности. Мына цехта бұйымдар металдан жасалады. Түрлі диаметр бойынша 4 бұрышты және дөңгелік құбырлар әзірлейміз. Соларды біз шикізат ретінде өзімізде пайдаланамыз. Ал бұрын құбырларды өзге жақтардан алатынбыз. Олар өндіріске өте қажет. Одан орындық киім кептіргіш сатылар жасаймыз. Бұл цехта 50-ге жуық адам еңбек етеді. Айна мұнда аталған өнімнің 14-15 мың данасы шығарылады екен. Жұмыс сапарын осы кәсіпорыннан бастаған сенат депутаттары еңбеккерлерге жасалған жағдаймен танысып, өндіріс ошағында дайындалатын тауарлардың сапалы екендігін тілге тие кетті. Айта кету керек, өткен жылы мұндағылар 1,5 миллиард теңгенің өнімін шығарған. Кейін олар Новоникольская селосына ат басын бұрып, Зенченко ИК командиттік серіктестігінің мал шаруашылығы кешеніне соқты. Бүгіндері бұл еліміздегі ең ірі мал шаруашылықтарының бірі. Мұндағы қара мал саны 8 мыңға жуықтаған. Олардың барлығы үшін мұнда жақсы жағдайлар жасалыпты. Мына бір базда бұрындары сыйырлар байлаулы болатын, ал қазір бос жүреді. Ол да зенгі баба төлдерінің тезірек ортаға сіңісіп, молырақ өнім беру үшін істелген екен. Мына қорада бұзаулар тұрады. Жас төлдердің әрқайсысы бөлек қоршауда, ал сыртында бұзаулар туралы мәлімет жазылған. Он родился 31 килограмм 2 августа. Это вообще сейчас нашли. Тағы меймандарға мұндағы асыл тұқымды жылқылар да көрсетілді. Депутаттардың келуін пайдаланған серіктестік басшысы қордаланған бірқатар проблемаларын жеткізді. Оларды сенаторлар алда уақытта қарастырып, жоғарғы жаққа жеткізетіндігін айтты. Жақсы-жақсы программалар, бағдарламалар қабылданып жатыр. Ал ол төменгі жеткенге дейін, ол бірнеше кедергілерден келетті, жергілікті неге жетпей жатыр. Мына кісі айтып отыр қазір. Үлкен-үлкен крупный жағы шаруашылық нелерге келет, көңілдің бәрі соларға, ал енді одан төменірек, кішірек нелерге жетіп жатқан, ондай жағдай мәз емес. Екінші мәселе, мынау қазіргі білім мен ғылымның дамуын төменге жеткізу, енгізу, келтіру. Мынау ауыл шаруашылық институттары әртүрлі, әр осы сала бойынша жақсы-жақсы мамандар дайындау. Білімді енгізу, ғылымды енгізу. Жалпы серіктестік шығаратын өнімдер теріскеліктер арасында ғана емес, өзге аймақтарда да сұранысқа ие. Бүгіндері олар ақтың 50 тоннасын көршілес Қорғанға, 37 тоннасын Елордамыз Астанаға және 10 тоннасын Петропавлға жеткізеді екен. Сегодня ежесуточно. Күніне 60 тонна сүт аламыз. Ол өзіміздің зауытта өндіріледі. Қазір кәсіпорнымыз кеңейтілуде. Көбірек шикізат керек. Сондықтан әрі қарай дами түсуді көздеп отырмыз. Тауарларымыз түрлі қоспасыз әзірленеді. Табиғи таза өнім. Тағы меймандар селодағы дәрігерлік амбулаторияға бас сұғып спорт сарайында болды. Кейін ауыл тұрғындарымен кездесті. Мағжан Ахмазина, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Өңірде машина жасау саласы қарқынды дамып келеді. Өткен жылдармен салыстырғанда ZX2 акционерлік қоғамында тапсырыстар көлемі 6, ал Петропавл ауыр машина жасау зауытында 2,5 есе артқан. Облыс орталығында орналасқан жетекші кәсіпорындарда парламенттің жоғарғы палатасының өкілдері болып, өндіріс қуаттылығын байқады. ZX2 зауыты негізінен Қазақстан темір жолы компаниясының тапсырысын орындайды. Жүк вагондарын құрастырады. Оған қажетті қосалқы саймандарын өңдеуден өткізеді. Өнімдермен бүгінде ел нарығын толығымен қамтамасыз етіп отыр. Парламенттің жоғарғы палата өкілдері Бектас Бекназаров пен Ерік Султанов өндіріс ошағының жұмысымен танысты. Для руководства парламента, конечно, это новые производства. Парламент сенаты төрағасының орынбасары Бектас Бекназаров өңірдегі машина жасау кәсіпорындарының әлеуеті өте жоғары екенін байқады. Алдағы уақытта парламент тыңдалымында осы зауыттың өндіріс қуаттылығын бірнеше есеге арттыру жөнінде ұсыныс қаралады. 2014 жылы ZX2 зауытының жылдық айналым қаражаты небәрі 1 миллиард теңге болатын. Биыл ол көрсеткіш 15 миллиардқа дейін жетеді. Демек 1,5%-ға дейін өсім болады. Қазірдің өзінде ZX2 акционерлік қоғамының өнімдеріне сұраныс 6 есеге артқан. Соған байланысты кәсіпорындағы бір цехта жаңғырту жұмыстары жүргізілуде. Проводится модернизация для. Осы күні 10-ші цехті қайта жарақтаудамыз. Онда жыл сайын 2000 жүк вагонын құрастырып шығармақшымыз. Цехта вагон қаңқаларын дәнекерлеу және сырлау жұмыстары орындалады. Кәсіпорында бұдан өзге платформа құрастырылады. Өткен жылдың қараша айынан аталмыш жүк салғыштың 1180-і жасалыпты. Осы күні Қазақстан Республикасы парламенті сенаты төрағасының орынбасары Бектас Бекназаров пен парламент сенатының депутаты Ерік Султанов ішкі істер департаментінің ұжымымен кездесті. Жиында полиция өкілдерінің беделін көтеру жөнінде сөз қозғалды. Кездесуден кейін халық қалаулылары, мемлекет және қоғам қайраткері Бәйкен Әшімовтің ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, рухына тағзым етті.
Байкен Ашимов көзі тірісінде бірнеше облысты, және 14 жыл үкіметті басқарған. Жерлесіміздің ескерткіші мәдениет және демалыс саябағында орналасқан. Берік Қасен, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бұрын сотталған тұлғалар полицейлердің жіті қадағалауында. Себебі жазасын өтеп шыққаннан кейінде бұл азаматтардың тарапынан заң бұзушылықтар жиі орын алып жатады. Өңір тәртіп сақшылары кезекті есепте тұрғандар жедел алдын алу шарасын қорытындылады. 33 жастағы Мамлютка қаласының тұрғыны 2015 жыл ұрлық жасаған, нәтижесінде сот шешімімен 3 жылға бас бостандығына шектеу қойылған. Бірақ ол салынған тыйымдарды ескерместен өзге де заң бұзушылықтарға бой беріпті. Приговором суда были на него наложены определенные. Бұл ер азамат соттың шешімімен әкімшілік аумақтық учаскеден ешқайда шықпай пробация қызметінде тіркеулі тұрғылықты мекен жайынан кетпеу керек. Қылмыстық және әкімшілік құқық бұзушылықтар жасамау тиіс болатын. Бірақ бұл талаптардың ешқайсында орындамаған. 9-1-де заң бұзушылық жасаған. Оның ісі сотқа жөнелтілді. Бүгінгі ашық сот отырысында аталған азаматты 1 жыл 4 ай 25 күнге қамауға алу туралы шешім шығарылды. Теперь что я думаю? Поеду срок сидеть, что я думаю? А сижу год и пять, и будет проще. Ну, для меня это ограничение, это, я считаю, что это свобода в кредит. Мамлют ауданда пробация қызметінде тіркеудегілер арасында полицейлер одайы рейдтер өткізіп тұрады. Мамлют ауданда 313 тұлға есепте тұр. Оның 20-сы пробациялық қызметінде, 9-ы мерзімінен бұрын босатылғандар, 17 адам бұрын сотталғандар. Бұл тұлғалармен күнделікті полиция учаскелік инспекторлармен алдын алу жұмыстары жүргізеді. Осы тұлғалар мекен жайы бойынша тексеріліп, көбінесе көшеде мас болып жүріп, құқық бұзушылықтар баптары анықталады. Есепте тұрғандар акциясы өткен 4 күн ішінде солтүстік Қазақстандағы бұрын сотталған 2000-нан астам азамат тексерілді. Оның 254-і мерзімінен бұрын босатылғандар. Олардың тарапынан 13 заң бұзушылық тіркеліп үлгеріпті. Ақбөпе Тәңірберген ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Аққайың ауданда жеремген диқандар орақ науқанына шығуда. Дәл қазір лесной селолық округіндегі Иван Зенченко жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысшылары рапс дәнін құлатуға кірісіпті. Жалпы аталмыш селолық округте 21430 гектар егіс алқабы бар. Аграрийлер әзірге майлы дақылдарды оруда. 1-2 күнде алтын дәнді жинауға шықпақ. Толығырақ келесі бейнематериалда. Бұл Аққайың ауданындағы Иван Зенченко жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің егіс алқабы. Бұл жерге 329 гектар алқапқа рапс дәні сіңірілген. Бүгін жеремген диқандар оны қуатуға кірісті. Дәл қазір танап басында 3-1-дей жондер маркалы комбайндар еңбек етіп жүр. Алдағы уақытта оның саны 2 есеге артпақ. Серіктестік бұл алқаппен мақтан алады. Себебі жылда осы жерге еккен дақылдары бітік шығады. Тіпті егіс алқабына 1984 жылы КСРО мемлекеттік сыйлығының лауреаты Николай Пантеленканың есімі де берілген. Бұнда сіңірілген рапс германдық модель сұрпы. Ол 90 күнде піседі. Майлылығы 45-46% құрайды. Серіктестіктегілер рапсты құлатып болғаннан кейін оның толық жетілуіне уақыт береді. Кейін оны бастырады. Майлы дақылдардан бөлек диқандар алғашқы себілген бидайды да бүгін дестелеуге шығыпты. ТО Иван Зенченко. Иван Зенченко жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің иелігінде жалпы 15 мыңға жуық гектар егіс алқабы бар. Биыл 4 мыңнан майлы дақылдар, 8 мыңнан астамына бидай, 1 мыңына арпа дәні сіңірілді. Рублевка елді мекенінде мал шаруашылығы кешені салынып жатқандықтан 400 гектарға күнбағыс егілді. Кейін одан сүрленген азық алынады. Тағы 4 мың гектар жерді парға қалдырды. Биыл 1 мың тонна минералды тыңайтқыш алып, оны алқаптарға толық сіңірдік. Жалпы бізде жылда бидайдың 1 гектарының берекелігі 25 центнерден айналады. Серіктестіктегілер ауа райы қолайлы болса, орақ науқанын 3 аптаның ішінде аяқтауды жоспарлап отыр. Жалпы лесной ауылдық округінде бүгінде 4 агроқұрылым өсімдік шаруашылығымен айналысады. Мұнда 21430 гектар егіс алқабы бар. Оның 6000-нан майлы дақылдар егілген. Қазір диқандар аталмыш дәндер мен бұршақ тұқымдастарды құлату үстінде. 1-2 күнде жаппай бидайды оруға кіріспек. Жалпы егістік алқаптың 20% бізде мынау парға қалдырылып отырады. Сонда 5 ауысымдық тарапты жұмыс істейді. Сонда жыл сайын бізде 20% жеріміз пар болады. Ауыл шаруашылық құрылымдарының барлығы да биыл субсидияны дер мезгілінде алды. Мынау тыңайтқыштарға, содан кейін гербицид, пестицидтерге де бәріне де уақытында алып, ол жағынан үкіметтің қолдауы өте жақсы, дер кезінде болып отыр. Оған шаруашылық жүргізушілер, басшылардың барлығы да дән риза.
Жалпы Лесной селолық округының дейқандары ауарайы оң қабақ танытып жатса, егін ору лауқанын 42 айының соңына дейін толық аяқтауды жоспарлап отыр. Речуни Михаил Казначеев, муниципалдық телерна. Өңір статистерінен бірі рақпар. Сумысегі жылы 7 айдың ішінде өңірде бөлшек сауданың көлемі 106 миллиард 156 миллион тенген құрады. Бұл былтырғы жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 3,5%-ға көп. Оның ішінде азық-түліктік тауарлардың үлесі 33,3%. Ал азық-түліктік емес тауардың көлемі 66,7%-ның шамасында. Солтүстік қазақстандықтар өнімдердің көбін Петропавлда, Ғабит Мүсірепов, одан кейін Тайынша мен Қызылжар ауданында саудалаған екен. Қазір бізде шағын жарнама. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қазақстандықтар қонақжай халық екені белгілі. Өте қонақжай. Ең қонақжай халық. Әрине сіздерге осы жағдай таныс шығар. Таршылық. Қазградстрой компаниясы бұл мәселені шешеді. Және өз тұтынушыларына еркін жоспарланған кең пәтерлерді ұсынуды. Қазақстандық жан енді таршылық көрмейді. Әр бөлменің ауданын өзіңіз анықталыңызда, жайлылықпен қонақ қабылдаңыз. Қазградстрой. Дәстүрлерді сақтай отыра. Хабарымыз жалғастырамыз. Экспо жаңалықтарына келсек. Ұлыбритания павильонда британдық инженері күн өтті. Түрлі елдердің компаниялары стратегиялық серіктестік негіздерін талқылады. Ресей павильонда Свердловск облысының стенді ашылды. Іскерлік бағдарламада Екатеринбургте Экспо 2025 бүкіләлемдік әмбебап көрмесін өткізу құқығына берілген өтініштің презентациясы жоспарланған. Тағы 22 тамыз Сауд Арабиясы корольдігінің ұлттық күні. Шара ұлттық биімен ашылды. Көрме қонақтары қолдарына қынамен сурет салғызып, ұлттық астан дәм татты. Сауд Арабиясы күн мен желдің қуатын игеру бойынша 30 жобаны іске асырып, 2040 жылға қарай электр энергиясын өндіру үшін пайдаланылатын қазба отыннан бір жола бас тартпақ. Сондай-ақ экспода өз ұлттық күніне Маршал аралдары республикасы өткізуде. Ал Италия павильонында 22-24 тамыз күндері Венетта аймағының әні мен музыкасы концерті ұйымдастырылады. Тамыздың 24 мен 27 аралығында Елордада Экспо көрмесі аясында солтүстік Қазақстан облысының мәдениет күндері өтеді. Ауқымды шарада өңірдің 400-ден астам өнерпазы ән шырқап, би билеп, елордалықтарды қуантпақ. Қазіргі таңда жерлестеріміз өз дайындықтарын күнде пысықтауда. Сондай жиынның бірінде біздің түсірілім тобы да болып қайтты. Өңірдің өнер ұжымдары күнде облыстық филармония алдында өз дайындықтарын пысықтап, барлығын сценарий бойынша бірнеше мәрте қайталауда. Өйткені артылған жауапкершілік жүк ауыр. Тамыздың 24 мен 27 аралығында Елордада Экспо көрмесі аясында өтетін солтүстік Қазақстан облысының мәдениет күндерінде өнер көрсететін ұжымдардың арасында Есіл әуендер ансамблі де бар. Халық әндерін айтамыз көбіне. Сосын енді белгілі композиторлардың әндері. Бір әніміз Көктем Шақырат дегеннен, сосын екінші жолың болсын жолаушы, үшінші бұлқынды жүрек деген енді патриоттық ән. Жалпы Астанадағы солтүстік Қазақстан облысының мәдениет күндері 4 алаңды өтпек. Оған 400-ге жуық әртіс жұмылдырылмақ. Концерттік бағдарламалар үш тілде – қазақша, орысша және ағылшынша жүргізіледі. Шарада Әлқиса фольклор этнографиялық ансамблі және Туған жер халық би ансамблі, Айнар вокалдық тобысында облыстың танымал ұжымдары өнер көрсетіп, елорда тұрғындары мен қонақтарын қуантпақ. Этноауыл концерті бағдарламасы, онда өткізілетін оған 5 ауданның өнерпаздары қатысады, одан қала берді қалалық мәдениет үйінің, одан кейін барып қаладағы басқадағы өнер саласында жүрген қыздарымыздың, жігіттеріміздің үлкен іс шарасы өтеді. 3 сағаттық программа. 3 сағаттық, сағат 5-тен кешкі сағат 8-ге дейін 26 күнгі мерекеде біз осындай іс-шарамен этноауылда. Бізге дейін облыстық филармонияның үлкен ұжым өнерпаздары сағат 3-тен бастап 5-ке дейін өздерінің өнерлерін көрсетеді.
Солтүстік Қазақстан облысының мәдениет күндері тамыздың 27-сі күні Экспо аумағындағы амфитеатрда өтетін Қызыл жар елі атты ауқымды гала-концертпен аяқталады. Шарада өңірдің үздік ұжымдарымен қатар қазақ эстрадасының жұлдыздары өнер көрсетеді. Режиссер Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Облыс орталығында велоспорттан Петропавл қаласының ашық кубок бастау алды. Жарысқа еліміздің түкпір-түкпірінен 120-ға жуық жеткіншек қатысуда. Дүбірлі дода 4 күнге созылады. Шабандоздар бәйгесі жайлы толығырақ келесі бейнематериалымызда. Жарыстың басталуына аз ғана уақыт қалды. Қатысушылар соңғы дайындықтарын пысықтауда. Нұртілек Насиболла велоспортпен бір жыл ғана айналысып келеді екен. Алайда жеткіншек үшін бұл алғашқы дода емес. Орал қаласының намысын қорғап келген жасөспірім бұған дейін түрлі облыстық деңгейдегі турнирлерге қатысып, жақсы нәтиже көрсете білген. Велоспортқа қатысқаныма бір жыл болды. Велоспортты жақсы көріп қатыстым. Осы жарысқа көп дайындалдым. Осы қалаға орналу үшін келдім. Бәйгеде өз бағын 12 жастағы Әлішер Шалбай да сынап көрмек. Бапкерлердің айтуынша жеткіншектің болашағынан зор үміт күтуге болады. Екі жыл ішінде жас өспірімнің велоспортқа деген қызығушылығы едәуір артқан, тіпті жарыс десе ішкен асын жерге қоюға даяр. Алайда Әлішердің сөзінше бастысы жеңіс емес, қатысу дейді. Осы жылдың қаңтарында жарыстарды жақсы орындармен ала бастадым. Бірінші ондыққа кіре бастадым. Маған велоспорттың ұнаған себебі бұл өте қиын спорт. Жарыс басталып кетті. Бүгін шабандоздар 40 шақырымды бағындырулары қажет. Велосипедті тізгіндеген ұл-қыздардың әрбіреуінің өз тактикасы бар. Бірі күштерін жарыс соңына қалдырса, келесілері алғашқы сәттен-ақ алға ұмтылды. Жалпы дүбірлі додаға еліміздің 8 өңірінен 18 команда қатысуда. Олардың 6-уы солтүстік қазақстандық құрамалар. Бұл жыл сайын ұйымдастырылатын дәстүрлі жарыс. Сайысқа 113 ұл мен қыз қатысуда. Биыл аза форматын өзгерттік. Доданың соңғы күні критериум жарысын өткіземіз. Кейін жеке және жалпы командалық есептегі жеңімпаздар анықталады. Велошабандоздар бәйгесі 4 күнге жалғасады. Эльмира Садуақасова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы. Келер тәулік жағымды жаңалықтар әкелсін. Амандықпен жүздескенше. Сәрсенбі тамыздың 23-ні арталған ауарай мәліметі. Түнде ауа температурасы +15, +17, күндіз +26, +28 градус болады. Күн құбылмалы. Солтүстік шығыстан соққан желдің екпіні секунда 1 метрге дейін жетеді.